Мұнда көгалдандыру жұмысы қызу жүріп жатыр. Мектеп ауласының сәнін келтіру үшін Глаука кебап тікенді шыршасы таңдалған. Білім ордасының басшылығы отырғызылған 14 түп ағаштың әрбіреуі 26 мың теңге тұратынын айтты. Атаңнан мал қалғанша тал қалсын деген ұстанымды мақсат еткен көпшілік игі бастамаға дән риза екенін жеткізді. Талды ектік, талды жақсы күтіп баптап шығақ, ол ертең белгілі бір уақытта биік болып, әдейін болып шығып, күтібіне байланысты, бағымына байланысты, ауланың сәні, аймақтың көркі болатын болса, сол сияқты баланда солай жақсы тәрбие беріп, бағыт беріп өсіретін болсақ, ол болашақта саналы азамат болып, еліміздің халқымыздың тұлғасына айналады. Абаттандыру жұмысына ұстаздар мен ата-аналар қатысты. Сондай-ақ білім ошағының көркеюіне үлес қоссам деген оқушылар да аз болмады. Біз сыныбымызбен осы шараға атсалысып жатқан жөніміз бар. Біз мектепте әрдайым осындай шаралар ұйымдастырылады. Оның мақсаты біздің мектебімізді көгалдандыру, еліміздің табиғатына тағы әсер тигізеді, жақсы әсерлерін білдіріп жатыр. Тал отырғызып, мектебіміздің көгалдандыруына көп үлес қосып жатыр. Айта кеткен жөн, нөмірі 60-шы жалпы білім беретін орта мектеп 2016 жылы есігін айқара ашты. Күн сайын көркейген білім ордасында қазір 4 мыңға жуық оқушы білім алып жатыр. Назырке Өтеген, Жасұлан Жұбай, Тәулік.